Саламатсыңдар ба, балалар. Бүгінгі ұйымдастырған оқу қызметі сөйлеуді дамыту тақырыбы 12 мүшең сау болсын десең. Ең алдымен сабақты бастамас бұрын жұмбақ шешіп алайық. Бірінші жұмбақ. Көреді бәрін өзгенің, көре алмайды өздерін. Жұмбақтың жауабы не? Я, бұл жұмбақтың жауабы көз. Көз көреді екен. Екінші жұмбақ. Біреуі сөйлейді, екеуі тыңдайды, екеуі қарап тұрады. Бұл не де ойлайсыңдар, балалар? Я, көз көреді, ауыз сөйлейді, құлақ естейді. Балалар, мына суретке қараңдаршы, адамның дене мүшелерінің барлығы өте маңызды. Олардың атқаратын қызметі өте зор, орасан зор. Мына суретте адамның дене мүшелерін атайықшы. Бар, шаш, көз, мұрын, құлақ, ауыз, қол, аяқ. Дұрыс айтасыңдар, балалар. Балалар, екінші тапсырманы орындайықшы. 12 мүшең сау болу үшін мен не істер едім? Я, менің 12 мүшем сау болу үшін мен таңертеңмен ерте тұрып жаттығу жасап, салқын суға шомылар едім. Мен 12 мүшем сау болу үшін қолымды сабынмен жуып, дәрумендермен тамақтанар едім. Менің 12 мүшем сау болу үшін таза ауада велосипед пен серуендеп жүрер едім. 12 мүшем сау болу үшін мен орманда, далада достарыммен серуенге шығып, демалып ойнайтын едім. Балалар, мына суреттегі қараңдаршы, дәм сезу мүшесі не де ойлайсыңдар? Я, тіл, дәм сезу мүшесі тіл. Балалар, мынаны бірге жаттайық. Дені саудың жаны сау. Ден саулық зор байлық. Тағы да бір қайталайық. Дені саудың жаны сау, ден саулық зор байлық. Балалар, ден саулығымыз өте мұқты болу үшін, ауырмас үшін біздер жаңағы айтылған әңгімелерді есте сақтауымыз керек. Әрдайым таза жүріп, спортпен айналысып, өз-өзімізге көңіл бөлуіміз керек. Сау болыңдар, балалар!